Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін мемлекетіміздің рәміздер күн мерекесі. Ата-бабамыздың аңсаған, әр халықтың өзінің туы, таңбасы, ділі, тілі болған, тіпті ата заңы болған мерекесі, соны елейтін заңы, тәртібі, ұлт пен елді үйістірған белгілі бір мүдденің, меженің болып елдің басын қауыштыратын бір үлкен темірқазықтың болуын аңсап өткен кездер еді. Шүкір, сол күндері орындалды. Әр халықтың өзінің құрмет тұтатын рәміздері бар. Біздің еліміздің рәміздеріміз, ол біздің мемлекетіміздің аяққа тұрғандығын, әлем мемлекеттерімен тізе теңестіргенінің дәрежесін көрсетеді. Кезінде ислам тарихына келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның да заманында туы болған. Сол тудың жерге түспесін деп, сахабалар қолын чапса, екінші қолымен, екінші қол кесілсе, Джафар ибн Тайяр деген сахаба аузымен көтергендігі ақ туды айтылады. Ол сол дәуірде болған. Міне осы арқылы сол дәуірдегі пайғамбарлардың сахабалары сол құрмет көрсете білген туға. Тіпті Меккеге кірген кезде Мұхаммед пайғамбарымыз қолында, қасында тұрған бір сахабаның қолында ту бар еді дейді. Сонда әлгі сахаба «Әл-яума яумул малхама» деп айтты дейді. Бүгін осы жерге бізді қуып шыққан, осы елден қуып шыққандардан өшімізді алатын күн деген кезде пайғамбарымыз бұрылып, қолынан туды тартып алып тұрып, «Әл-яума яумул мархама», бүгін кешірім күндері деп айтқан екен. Сол туды ұстаған адам, яғни өзінің кек бір-біріне зұлым ұстайтын күндер емес, яғни мемлекет қалыптасса деген, түпкі тыныштық болса екен деген мақсатты қойды деген сөз. Біз бүгінде аяққа тік тұрған мемлекеттің ішінде өмір сүріп жатырмыз. Біліңіздер, намаз оқу қандай парыз болса, Аллаға иланып ораза тұту қандай парыз болса, тура сол сияқты мемлекеттің туын, оның рәміздерін, ділін, оның әр түрлі тілін, әр түрлі ұлттардың, ұлыстардың ынтымақ бірлігін сақтау тап сондай парыз болған Алланың бұйрығы деп түсініңіздер. Өйткені Құранда «Ва улил әмри минкум», мойын ұсыныңдар деген нәрсе бар. Шынайы мұсылман адам шынайылығы ақ болса, ол оның тәрбие кезінен балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі демекші, оның бала кезінен елге деген, отанға деген, елдің әрбір ағашы мен шөбі мен жусанына деген махаббатты ұялата білу керек. Меніңше бала білу керек, бірақ мәселе құр біліп қана қоймау керек. Біліп, сол елдің азаматы боламай жүргендер бар. Біліп, сол елге қиянат жасап жүргендер бар. Сол мемлекеттің ішінде тұрып, мемлекеттік қызметті атқарып, сол елдің қазынасына қол салып, қамалып жатқандар бар. Солар білмейді ма? Біледі. Немене ол, оны құтқарды ма білгендік? Меніңше, ол тек қана құр біліп қоймау керек. Оны шынайы жүрегімен сүйетіндей сол елдің азаматы болу керек. Ал енді кейбіреулер бар, мен қазақпын деп көкірек ұра беретіндер бар. Құр көкірек құм тартады дейді. Құр білгеннен ол пайда жоқ, оны жасыра алмаса, оны көре алмаса. Мысалы, мемлекеттік әнұранға орнына тұр дейміз. Тұрды, қолын көкірегіне қойды, бірақ ол сол мемлекетті шынайы жақсы көрмесе, мейлі жақсы көрді, кейбір заңына мойын сұнбаса, патшасын қараласа, қарасын, бұқарасын оны дәріптемесе, аяққа таптаса, өзі Құдай қосқан отбасында, жанұясында ырду-дырду болса, баласына дұрыс тәрбие бермесе, оның әнұран ойнағанда орнынан тұрып тұрғаны, немесе жаңағы мүйізінің жеті атасын білгені, құр білгені не пайда? Білгенді көрсетпесен білгеніңнен не пайда дейді. Сондықтан айтқан болар едім, мына әлбетте жастар қазіргі уақытта, мына әсіресе спорттағы жастар олимп шыңдарына біздің әнұранымыз ойнағанда кейбір балалар орнынан тұрмайтынды байқап қаламыз. Тұру міндет, құрметтеу міндет болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзге елге барған сахабаларға сол елдің тиісті заңдарын, құжаттарын, тиісті сол мемлекеттегі өзіне сіңген әдет ғұрыптары біздің мұсылманның әдет ғұрпына қарсы болмаса құрмет көрсетуге бұйырған. Ал енді орнынан тұру ол құрмет болады.
Мысалы кейбір біздің спорттағы балалар ана кейбір жекпе-жек күрестерінде бүйтіп иіліп бір-біріне көрсетеді. Соның өзін жасамаймыз деп жүрген тентектер бар. Ода тұрған не бар? Ол оң құрмет, амандасу. Сол үшін біз дұрыс түсінікте болуымыз керек шығар. Біз кейде жастарға ренжиміз. Өзіміздің туын білмейді, елін білмейді, тілін білмейді деп. Сол балаларға не үшін ренжиміз? Біз үлкендеріміз жақсы біліп жатырмыз ба? Сондықтан әуелде айтпақ болғаным, әрбір еліміздің саналы азаматы өзінің бойына қазақпын дегенді, осы елдің бір тұтас мемлекеттің азаматымын дегенді сіңіргенде, шынайы сіңіргенде, оны балаларына өзі сіңіре білсе, сіңірерден алдын өзіне ұялата білсе ғана ол оны дарыта алады. Қазақта өзің білме, білген тілін алма деген бір ауыр сөз бар. Өзі білмейді, білген тілін алмайды. Шын мәнінде отанға деген ыстық сезімді мен өзім ойлаймын, әр қазақ біздің туымыз әлемдік деңгейде көтерілгенде, қазақтың аты шыққанда қалай қуанасыз. Осыдан табаны күректей 25 жыл бұрын Меккеге қажылыққа барғанымда, сол арабтар біздің жүзімізге қарап, қай мемлекеттен келдің деген сұраған еді. Сонда Қазақстан деп айтсам, Афганистан дейді. Қазақстан десем, Пакистан дейді. Түрімізге қарап, Қытайсың ба деген әлі. Сонда жоқ, мен Қазақстаннан келдім, қазақ елінен келдім десем, солар әрде дегенде кешегі өтіп өткен кеңес дәуірін айтқаны намысыма тиген еді. Біз қашан бой түзейміз, неге бізді әлем танымайды деп, сол кезде сол қасиетті Қағбаның алдында дұға қылған едік. Ей Алла, біздің елімізді әлем танысын. Біз мұсылманбыз, біз Алланы таныған шынайы мұсылман елдің біріміз деген күндеріміз айтылған еді. Шүкір, содан бері табаны күректей көп жылдар өтті. Аллаға шүкір, елімізді әлем таныды, туымызды таныды. Туды ешқашан біздің өзге мемлекеттердің туын теріс айландырып, яғни мысалы айтайық, оның рең сызықтарына қарай ауыстырып қойып жатқанын көріп жатырмыз. Тіпті бір мемлекеттердің туы екінші мемлекеттердің туына ұқсас болып ауысып қойып жатқанын білеміз. Бірақ біліңіздер, біздің туымыз шын мәнінде көк туымыз желбіреген, нағыз қазақтың рухын көтерген ол ұлы туымыз. Білесіздер ме? Мұсылман мемлекеттің көбінде адам қайтыс болған кезде үстінде ораған, табыттың үстін жапқан туымен жабады. Бұл сондай қуатты дүние. Олар соны дәреже көреді. Біз де тура сол сияқты өзіміздің тілімізді, рәміздерімізді, өзіміздің руханиятымызды, елімізге байланысты болған көп нәрселерді дұрыс пайдалануымыз керек. Дүние жүзінде бір эксперимент жасалып, туды жерге тастаған кезде қай халық көтереді екен деп барлығы қарап шыққан. Түркі тектес мемлекеттердің ішінде Түркияда, бауырлас түрік елінде қазақтың туын жыртам дегенде біздің өзге ұлттың азаматтары біздің туымызды қорған болғаны әлеуметтік желіде соның бейнеролигі жүр. Әр қазақ осыны көрсін деп кеңес берген болар еді. Неге? Біз аңсаған күндер еді. Аталарымыз өзінің туын көтеріп, ділін аңсап, қолына Құранын ұстап, ашықтан ашық мен мұсылманмын, осы мемлекеттің азаматымын деп айтуы арман болған күндер еді. Мен сіздерге айтайын, біраз ұлттар бар, отаны жоқ мұсылман елдер бар. Солар Меккеге барғанында қай мемлекеттен келдің дегенде мемлекеттің атын айта алмайды. Елі мен жері жоқ, тұрағы жоқ. Әйтеуір бір жерге байланып тұрған қауым, немесе босқындар дейміз. Бүгінде біздің еліміз бар. Қасқайып тұрып Қазақстаннан келдік деп айтамыз. Сол үшін айтпақ болған негізгі ойым, осы елімізді сыртын дауға бермей, ішін жауға алдырмай, әр қазақ шынайы, отан сүйген патриот болып, өзінің тілін, ділін, руханиятын, рәміздерін басына жастаса, басына жастап қана қоймай, сол рухпенен соны қабылдай алса, мемлекетіміз шынайы алға басары анық.
Көп жастар осы дұрыс түсінбей, бұл діни мереке емес, тәуелсіздік күні мереке емес, діннің мерекесі емес деп, бұны құрбан айтпен, ораза айтпен шатыстырып жүрген адамдар бар. Ардақты бауырлар, қарындастар, біз сол құрбан айтты, сол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрсеткен Алла ұлықтаған ораза айтты. Осы мемлекетіміз тұрғанда, осындай тең тыныш бейбіт мемлекет тұрғанда, және иманды азаматтар тұрғанда, мемлекетіміздің көк туы желбірегенде ғана жақсы қарсы алатынымызды ұмытпаңыздар. Сол үшін мемлекеттің мерекесін, осы рәміздер мерекесін шынайы қарсы алып, оны әрбір үйдегі бір қуанышты мерекеге айландыру міндет екенін еске салам. Кейбір бауырларымыз араб дүниесіне, араб жазирасына қызыққанда, сол араб дүниесінде қай мемлекетті алсаңыз да, олардың да республика күні, мемлекет күні, олардың да туыларының күні, тіпті рәміздер күні, тіл күндері бар. Міне сондықтан біз де осыларға теңесе отырып, өзіміздің осындай рәмізді күндеріміз біз үшін, әр қазақ үшін құтты, қастерлі мереке екені естен шықпасын. Біз бақыттымыз. Аталарымыздың арманында бір ту болса екен, бір рәмізіміз болса екен деген мүдде, арман болды. Өзге елдің, өзге бір мемлекеттердің туын көтерген уақыттарымызды өткен. Енді бүгінгі жастар, өсіп келе жатқан өскелең ұрпақ осы біздің рәміздерімізді құрметтеп, шүкір, бұл туралы заңымыз өзгеріп, әрбір үйге, әрбір төрге келетін халге жеттік. Сондықтан осы мерекемен, бүгінгі мерекемен сіздерді құттықтаймын. Еліміз аман болсын. Көп тудың ішінде қазақтың көк туы мәңгі тұрсын.